Енді жеке кәсібін ашуға несие алғысы келетін ауыл адамдарына мемлекет 85%-ға дейін кепілдік береді. Осылайша шалғай елді мекендеріндегі кәсіпкерлерді кеңірек қамту көзделмек. Сол үшін мемлекет биыл 50 миллиард теңге бөлді. Бұл қаржы еліміздегі екінші деңгейлі банктер арқылы игеріледі. Бірақ Қостанай облысынан оңтүстік аудандарында екінші деңгейлі банктердің филиалдары жоқ. Сол себепті шағын қаржы ұйымдарының қызметі барынша пайдаланылмақ. Әйтсе де осындай мемлекет қолдаудың арқасында Тобыл өңірінде кәсіпкерлік кең өріс алып отыр. Биыл бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша Қостанай облысында 1 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Соның ішінде жаңа жобаларға беріледі. Бүгінгі күні бізде бизнестің жол картасы аясында 14 жоба жүзеге асты. Оның басым бөлігі өңдеу өнеркәсібіне жатады. Сосын көлік қызметі, азық қоймаларын ашу сияқты бағыттар жақсы дамуда. Биыл тағы облыста 15 жоба қолдау тапты. Кәсіпкерлік жағынан шағын қалалар белсенділік танытуда. Мысалы, Рудныйға бөлінген қаржы толық игеріліп, қосымша 220 миллион теңге сұратып отырмыз.